Қостанай облысының тумасы Александр Онищенко қызыл әскер қатарына 1943 жылдың қаңтарына шақырылып, наурыз айында майданға жіберілген. Дала майданы 7-ші әскері 73-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы 209-ші гвардиялық атқыштар полкының миномет расчетінің командирі сержант Онищенко Украинаның Днепропетровск облысы Бородаевка селосы маңында болған шайқаста ерлігімен көзге түсті. Александр Онищенко минометшілер тобымен бірге Днепр арқылы өтіп, жауға қарсы оқ жаудырады және жауынгерлерге Бородаев плацдармын басып алуға көмектеседі. 1943 жылдың 26 қыркүйегінде гвардия минометшілері қарсы шабуылға тойтарыс бере отырып, көптеген гитлершілерді жойды. 1943 жылдың 5 қазанында гвардия сержанты жеке өзі фашистердің танкын атып түсіреді. Ал 16 қазанында Бородаевка хуторындағы шайқаста Онищенко гранатамен бірнеше гитлершілерді жермен жексен етті. Осындай ерліктері үшін ҚСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен гвардия сержанты Александр Онищенкоға кеңес одағының батыр атағы берілді және Ленин орденімен алтын жұлдыз медалі қоса тапсырылды.